Шабандозы Бағдәулет Балтабаев, Шымкент қаласы ардақтаған бапкері Нұртай Әбдімәлік. Қошеметтен қойсаңыздар болады. Сонымен құрметті көрермен, аттың аты қазір Ұлан Омаров, Нұр Әділет Ноқатайұлы. құйрық дейтін жүйрікке шауал екен. Бірінен кейін біріне шауы қиын болмай ма? Сонымен жарысқа қатысатын, топ бәйгеге қатысатын 12 шақты жүйріктер ішінде Сағым, Талмас Тұяқ, Қарлығашқа мініп шапқан Абзал Тұрғанбек те тағы да жарыс жолына шығады. Жамбыл облысы, Сербаев Мұрат. Тұман бәйге аяқталды. Бас жүлдені 4-ші нөмірдегі Қарлығаш Елен Граф, 3-ші нөмір 17-ші нөмірлі Раушан, 4-ші орын 5-ші нөмірлі Тамерис және 5-ші нөмір 5-ші орын 20-ші нөмірдегі Бағжан. Жұрттың көз алдынан 12 шақырымға аттанатын топ бәйгенің жүйріктері тура жұрттың көз алдынан аттанады. Шақырымдық жарыста келесі беттен, яғни жарты айналым қалай өтеді деген сұрақ қойдық. Сол кезде 5 күн бұрын, 6 күн бұрын келіп арнайы осы ауасымен тыныстырайды, яғни бейімделеді деген айтты. Ендеше оларда толықтай шынында да бейімделіп үлгерген болар. Жер тарпып тұратын да мықтылар бар, сондықтан дәл қазіргі сәтте осы тұрған сәтте басталды. Сонымен топ бәйге басталып кетті. 12 шақырым, демек жүйріктер айналым жасайды және қазір жаңағындай басын іркіп отыратындар. Бірден 32-ші нөмірдегі жүйрік Қарақат Жамбыл облысының жүйрігі сәл келеді, бірақ алға бірден шыққандар бар. Міне тұяқ дүбірлетіп өте шақты, жаңа репортаж барысында айтып өткеніміздей, жалпы қазір артып келе жатыр. Сондықтан соңында бүгін бір дәлелін көретін шығармыз деп ойлаймыз. 32-ші нөмірдегі тұлпар 33-ші топ бәйгені. Алғашқы сәттерде оларға назар аударудың қажеті бола қоймас. Мырзатай Болат есімді қаламгердің қазомырау күлжүйрік шауып кетіп барады. Жел тұрғызу ауаны жарып кетіп барады. Барабанын жүректің қағып кетіп барады. Қандай әдемі сипат. Шынында да жанкүйер жүйріктерді тағы да біз жан жақты бақылап отырамыз. Қазір шынында да Қарақат алда, Бексұлтан Махамбетқали есімді басын әжептәуір тежеп барады. Бірден ақ үздік создық жаңағындай емес, бұның алдындағы бәйге. Ал қазір 2-3 топ пайда болған сияқты. 3 топ және шашыран өтті. Міне 17-ші нөмірдегі жүйріктің де басын тежеп ман емес екенін байқап отырмыз. Тағы да алда ғасыр кетіп барады. Ғасырдың иесі Қалдаман. Және оның қасында Қарағыз, міне қараңыздар, аты да қандай әдемі, Байтал. Енді өзі Темірбек Ағниет есімді шабандозбен шауып барады. Қазір Жамбыл облысының 2 жүйрігі. Қарағыз енді жүйріктердің бірі. Бұл Төребек Құрманғали Атбек ағамыздың. Дегенмен басын енді тежей бастады. Ғасырдың басын қазір Әлихан Жәнібек сияқты. Мұның ішінде де басын тежеп келе жатқандар бар. Қараңызшы. Сондықтан бұл сырмен Талпын Сәулебек есімді шабандоздың көрдік. Ғасыр әлі топ бас. Қазір ескертіп өтті. 17-ші нөмірдегі Орданың бірі. 7-ші нөмірдегі Сағым, жаңа біз айтып өткен фавориттердің бірі. Сапарғали Сәтбаевтың тұлпары, бұл енді Жамбыл Бөбекбай. Басын жібер деп бара жатыр. Жібермейді. Жақсы ұстап бара жатыр қазір. Шабандоз өте жақсы ұстап бара жатыр. Жамбыл Бөбекбай жаңа айтып өткенді алда 2 айналым бар. Алда 2 айналым бар екен. Қазір мен таблодан көрсетіп тұр. Демек әлі де аттардың басын жібер. Ғасыр топ бастап бара жатыр. Ғасыр бастап. Тура ғасырдың алдында 2 деп жасты. Осыны қазір басшылықта ұстайды шабандоздарды. Енді жібере бастайды. Алда 2 айналым. Қандай жақсы, қандай жақсы. Қазым ойында қарқып келе жатыр. 3-ші нөмірдегі Алабайрақта қазір желді жауып отыру, желді жарып отыру да өте маңызды. Бір белгілі бір Алабайрақтан да үміт үзбеу керек. Алабайрақ 5-ші бүркіт фавориттердің бірі ауданының. Ұлан Омаровтың тұлпары, Нұр Әділет Ноқатай атақ. Айналымға қазір жұрттың алдынан өткенде кетеді. Бір айналым ғана қалды деп көрсетілді. Соңғы айналымға кетті Сайгүл. Аттың басын енді жібереді. Нақты егесі енді басталады. Тұр, елеріп тұр. Ал енді бұл тұста 5-ші нөмірдегі бүркіттің де топ ішінде келе жатқанын көріп отырмыз. 2 минуттың ішінде топ бәйгеде топ жүрген тұлпарды атайтын боламыз сіздерге. Сағым қазір егесе бастады. Дегенмен ғасыр берілетін емес. Ғасыр мақтады екен. Ғасырда фаворитте аталмаған еді осы. Бүркіт
бүркіт қазір шыға бастады. Ноқатай баптайтын Ұлан Омаровтың тұлпары. Осы 20-ден өткеннен кейін ғасыр жақсы. 7-ші нөмірдегі Сағым, 4-ші нөмірдегі Ақбақай міне. Пен ғасыр. Ой, балалар. Қамшыны баса басты. Бүркіт шықты алдыға. Жаңағы Әділет Ноқатайдың жүйрігі. Ұлан Омаровтың тұлпары. Ал көрейік. Бүркіт. Маңдай жарқырап. Бүркіт алда. Бүркіт алда. Екінші ғасыр. 4-ші нөмірдегі Ақбақай. Сонымен 7-ші нөмірдегі және демек Сағым 4-ші болды. Бүркіт міне. Бүркіт 5-ші. Тұлпары. Әділет Ноқатай баптайды бұны. Шабандозы.